үйреніңдер. Балалар, біз бүгін майшелпек деп аталатын тағамның түрін жасауды үйренеміз. Егер жандарында ата-аналарың болмаса, онда қағаз бен қалам алып жазып алыңдар. Солай ма, Назерке? Ал енді бізге ұн қажет, қатты ірімшік керек, ет тартқыштан өткізілген ет керек, содан кейін зәйтүн керек, қызанақ керек, базилик жапырағы керек, қызанақ тұздығы керек, содан кейін аздап ашты керек. Бізге зәйтін майы да қажет болады. Бұл бізге қамыр илеуімізге керек. Алдымен мынау жылы суға зәйтін майын қосып аламыз. Апай, сонда қамырын майға иейміз бе? Иә. Yeah. Майшелпек деп аталу да сондықтан ба? Солай, біздің Назерке бірден түсінді. Қамырымызды дайындаймыз. Ол үшін бізге балалар мынандай үлкен ыдыс керек. Оған онымызды салып аламыз. Жанар апай, әжемнің қазан жаппасы сияқты дәмді болар ма екен? Шіркін, ыстық қазан жаппаға әжеміз қолды майын жағып беруші еді.